Елімізде халықтың орташа атаулы жалақысы 87 470 теңгені құрады. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 21% артық. Бүгін статистика агенттігі 2011 жылдың алғашқы 4 айын қорытындылады. Қаңтар мен наурыз айлары аралығында еліміздің сыртқы сауда айналымы 25 миллиард 52 миллион ақш долларына жеткен. Экспорт 18 миллиард доллардан асса, импорт 7 миллиардқа таяп қалған. Ішкі жалпы өнімде де айтарлықтай өсім байқалды. Қаңтар сәуірде өнеркәсіп өндірісінің көлемі қолданыстағы бағаларда 5 триллион 53 миллиард теңгені құрап 6.1%-ға өсті. Соның ішінде кен өндіру өнеркәсібінде өсу 4.8%, өңдеу өнеркәсібінде 8.1%, электрмен жабдықтау, газ, бу беру және ауа баптауда 6.5%, сумен жабдықтауда 5.9% өндіріс өсімі байқалды.